Саламатсыздар ма? Бүгін Faberlic компаниясынан керемет жақсы товарларымды алып қуанып тұрмын. Оразаның уақыты жақындап келе. Сол оразаға байланысты көптеген товарларды алдым. Соның біреуі міне мынандай сковородка. Сковородка, кішкентай сковородка. Бұл деген күнделікті тұздықтар дайындауға өте жақсы. Антиперегарный деп аталынады, күйдірмейді. Иә, соңғы немен үлгіде шығарылған. Иә, тұтқасы алмалы салмалы, жууға өте ыңғайлы екен. Иә, керемет жақсы товар. Сонымен қатар, иә, ертең сәріге арнайы соктар дайындап, иә, ішуге, ауызашарға міне осындай жақсы блендер алдым. Бұл блендер магазиннің өзінде 15, ең арзан 15 мың теңге тұрады. Біздің компанияда да мынау 15 мың теңге екен. Иә, бүйтіп төмен қарай арнайы нені, жемістерді ұсақтайды. Содан кейін қақпағын алып, арнайы мынандай соктың қақпағын жауып, таңғы сәріге жаңағы сокты холодильникке сақтап қоюға өте ыңғайлы. Осындай жақсы блендер алдым. Және ораза кезінде тамақты негізі духовкаға дайындаған жақсы, пештің ішіне. Сол духовканың ішіне арнайы арналған мынандай шөлмек, қалың шөлмектен жасалынған екен, таба. Бұның ішіне барлық тамақты пісіруге болады. Балық, пирог, иә, күнделікті тауығын картошкаменен, бәрін де осыған пісіріп, және бір кереметтігі, мынаның ішіне тамақты сақтап, таңғы сәріге арнап, міне мынандай арнайы қақпағы бар екен, соны жауып, иә, холодильникке салып қоямыз. Бұл да керемет жақсы. Міне, осындай товар алдым. Сонымен қатар, не кезінде, ораза кезінде бізге калориясы жоғары тамақ ішу керек. Мынау протеин батончик деп аталынады. Осындайдың екі түрі бар. Қазір мынау кокос түрін алып тұрмын. Осындай кокос түрінің 30 штугін алып қойдым. Бұл бізге оразаға 30 күнге, күніге, мысалы, маған таңғы сәріде біреуін жеп алсам, күн ұзағына қарнымды аштырмайды. Міне, бұл да бір дайындық. Сонымен қатар ораза кезінде ауыз аштыруға шақырады. Аяққа нәски киіп жүру керек. Міне, соған мынандай ыңғайлы, өте керемет жақсы біздің компанияда нәски шықты. Бұл нәски деген мықты екен. Иә, иә, және резинкасы да мықты. Мына жерінде жоғары жағынан да ерекше жасалынған. Иә, осы бағасы және өте қымбат емес, 495 теңгеден әрқайсысы. Бұрын деген нәскилерді мен мыңнан астам ақшаға алып жүрмін, жақсы нәскилерді. Мынау бір жақсы болды. Осындайдың үш түрлі цветін алдым. Міне, орамалменен ыңғайлы қылып әр цветті нәскиді киіп кете бересің қонаққа барғанда. Және жақсы тональный крем, антивозрастной тональный крем. Бұл кремнің өзі әуелден пайдаланамын. Бұның жақсысы, әжімді емдейді. 6309 деген алып қараңыздар. Иә, бұның және бетке жаққан кезде білінбей тұрады. Өте жақсы. Міне, оразаға әзірміз. Құрметті достар, қажетті заттарыңызды осы бастан дайындай беріңіздер. Біздің компания бізге ыңғайлы керемет жақсы товарларды ұсынып отыр. Тыңдағандарыңызға рахмет.